Алматы облысындағы Талғар ауданына жаңа прокурор тағайындалды. Жауапты қызметке Ерлан Тағаев жайғасты. Су жаңа прокурор ұжымға бүгін Талғар ауданы әкімдігінің ғимаратында таныстырылды. Ерлан Тағаев Курчатов қаласынан ауысып келді. Бұған дейін еліміздің бірнеше қаласы мен облысында прокуратурада қызмет атқарған. Айта кетейік, осыдан 12 күн бұрын Алматы облысы прокурорының орынбасары Саян Бәкіров пен Талғар ауданының прокуроры Ескендір Бекманов қызметінен босатылған еді. Олардың кетуіне қылмыстық процесте заңдылықты қадағалау бойынша елеулі кемшіліктердің болуы негіз болған. Сондай-ақ облыстық және аудандық полицияның бастықтары да ауысты.